сайлау аяқталды сайлаушылар өз таңдауын жасады науқан қалай өтті саяси белсенділік байқалды ма міне осылай өрле беретін сұрақ аз емес осы орайда тікелей эфирде аманат азаматтық платформасының мүшесі мұсағали дуанбековпен тілдесудің сәті түсті мұсағали сәрсенбайұлы қайырлы таң сіз енді таң. саяси сарапшысыз ғой сайлаудан Қия. кейін қандай ой түйдіңіз енді осы сайлауға аманат платформасының өзінің құрылып сайлауға қатысып барлық он мыңдай учаскеге өз азаматтарын өз бақылаушыларын қоюының өзі мен ойлаймын бұл бір қазақстанның бүгінгі қоғамындағы бір үлкен жаңалық осындай бір қоғамдық ұйымның пайда болып оның бүкіл барлық аймақтарға бақылаушы қойып осы процесті бақылағаны мен ойлаймын бүгінгі күнде үлкен қоғамға жетістік бұл дегеніміз қоғамның өзі сайлауға деген көзқарасы қазір басқаша жастар әрине көбінде осы қоғамдық ұйымның жаңағы бақылаушыларына келісіп жұмыс деген. сондықтан мен ойлаймын қазақстанның тарихында осы мына сайлау саясатына жастардың араласып қоғамдық ұйымдардың араласатын бір сондай бір жаңа кезең келді ғой деген ойдамын өйді мұсығали мырза енді осы жастар деп отырсыз енді қазіргі қоғамда саяси белсенділік артты жұрт сайлау учаскелеріне саналы түрде барып саналы түрде өз таңдауын жасап жүр деген пікір қалыптасып отыр сіз қалай ойлайсыз енді кешегі жалпы сайлауға қатысқан халықтың саны 77% болды деген бұл енді нақты мәліметке жақындау дүние себебі бүгінде өзімізде байқадық Өң, біріншіден осы сайлауға жет кандидаттың өзінің түскені де бір үлкен жаңалық біріншіден оның арасында президент бар ә, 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 мәжілістің депутаттары бар ғылым докторы профессор жаңағы ә, ақындар бар сондықтан бұның өзі меніңше қоғамға бір үлкен бір қызығушылық танытты сондықтан ә, азаматтар сайлауға белсенді қатысты оның үстінде жаңағы жеті кандидаттар өздерінің үгіт ә, насихатын жүргізді оған жаңа қосымша мысалға аманат үлкен жұмыс ә, жасады біз мысалға жергілікті жерде барлық аймақтарда өзіміз капитандарды дайындап төрт жүзден астам капитан дайындап жаңағы он мың ә, бақылаушыны оқытып оларға жаңа қолдарына блокнот беріп олардың бәрін дайындағанымыздың өзі осы сайлауға тарту Ө, сайлауды құлақтандыру Ө, саясатының Ө, үлкен үлесі деп ойлаймын енді егер де объективті түрде айтатын болсақ жалпы сайлау қалай өтті сіз азаматтық платформа мүшесі ретінде нені байқадыңыз сайлау барысында нені қабылдадыңыз нее пікір қалыптастырдыңыз өзіңіз үшін енді тағы да жаңағы айт, айтқан ойыма қайталанып кетуі мүмкін бірақ мен айтмын жақсы осы мынау аманат платформасының пайда болуы бақылаушылардың барлық учаскелерде отыруы мен ойлаймын бұл қоғам үшін бір үлкен жаңалық үлкен бір жақсы үрдіс мен ойлаймын тағы да келесі сайлаулардың жағасы қазір көрініп тұр сондықтан мен ойлаймын осы қоғамдық ұйымдар келесі сайлауларда мысалға ары қарай осы ө, қоғамның қалыптасуына мемлекеттің қалыптасуына біз мына зайырлы отыз мемлекеттің қатарына өтуіміз үшін осы сайлау саясатына біз тікелей араласуымыз керек оның ішінде он қоғамдық ұйымдар оны айналысу керек сондықтан ойлаймын ол жақсы бір үрдіс болып жатыр деп айтыңызшы енді сайлау қарсаңында аманат азаматтық платформасы құрылды неге не үшін және оның болашағы қандай енді бұл ә, сұрағыңызға бұлай жауап берейін жалпы біздің осы басында 13 құрылтайшы құрылтайшы болып қалыптастық негізгі бізге қамшы болған ә, біздің президентіміз қасым жомарт тоқаевтың бұл сайлау таза тең және әділетті өтеді деген сөзі қамшы болды біз ойладық осы сайлауға бізде атсалысуымыз керек барлық учаскелерге мүмкіндігінше жаңағы бақылаушыларды қоюымыз керек деген сияқты принциппен жиналдық біздің негізгі принципіміздің өзі жаңағы барлық кандидаттарға тең жағдай жасау халықтың сенімділігін арттыру әділдік сайлау әділ өтсін жаңағы сенім болсын деген сияқты сондай мақсаттарды көздедік та содан кейін сол бес принциптің төңірегінде біз жаңағы он мыңдаған адамды Ө, тарттық олар мен ойлаймын жақсы жұмыс істеді барлық аймақтарда өздеріне қажетті шаруаны атқарып бізге қажетті Ө, нақты Ө, жаңағы актілермен видео репортажы репортаж бар жаңағы мәліметтер беріп отырды өзіңіз жаңа қазір айттыңыз байқаушылар турасында иә байқаушылар үе. келді келді көптеген елдерден келді олармен кездестіңіз бе Енді пікір айтып отыр олар иә yeah, бізге аманаттың офисіне үлкен үлкен топ келді осы бірнеше рет келіп кетті мысалға америка елшілігінен келді одан кейін осы обсе тарапынан келді одан кейін тағы да басқа да мемлекеттерден азаматтар келді біз олармен кездесу ұйымдастырдық біз олардан халықаралық бақылаушылардың принциптері қандай ой бөлістік өзіміздің ойымызды айттық осындай барлық учаскелерге бақылаушыларды қоямыз деп олар да бір жағынан ә, таңғалып тамсанып ә, біздің осы ә, шаруамызды қолдады сондықтан мен ойлаймын енді олардың қаншасы келіп қай учаскеде болғанын қалай болғанын мәліметті ә, ресми түрде естірміз ал бірақ біз осы сайлау алды Ә, дайындық кезінде олармен кездесіп көп мәселені ақылдастық мұсағали мырза енді таңғы уақытыңызды бөліп біздің сауалдарымызға тұшымды толыққанды жауап бергеніңіз үшін алғыс айтамыз көп рахмет Рахмет, сіздерге. бүгінгі біздің таңғы эфирде қонақта болған мұсағали дуанбеков аманат азаматтық платформасының мүшесі